2020 жылы әлемде обыр ауруына шалдыққандар саны 15 миллионға, ал одан көз жұмғандар 10 миллионға жетеді. Аққалаттылардың жағымсыз болжамы осындай. Қазақстанда онкологиялық дерттер адамдар арасындағы өлім себептерінің ішінде екінші орында. Әсіресе әйелдер арасында ісік аурулары белең алып барады. Былтыр тек Астана бойынша жатыр мойны обыры диагнозымен есепке 500-дей әйел тұрған. Жыл сайын жаман ауруға шалдыққандардың саны көбейгендіктен елорданың онкологиялық орталығы бұл індетпен күреске баса мән беріп отыр. 2016-2019 жылдарға арналған денсаулық бағдарламасы аясында жатыр мойны обырын алдын алуға және скрининг адам папилломасы вирусына қарсы вакцинацияға арналған конференция өтті. Ал ертең орталық ашық есік күнін өткізіп келушілерге жатыр мойны обырының алдын алу жолдарын айтып береді. Рактың алдынан жүретін аурудан, интраэпителиялық неоплазиядан рак болу үшін 5 жыл уақытымыз бар. 5 жыл әйелге де беріледі, ол 5 жыл дәрігерге де беріледі. Бұл 5 жыл уақытында әйел поликлиника келіп, уақытында зерттеп өтсе, жатырдың қалдыруын, келешекте бала табуын мүмкіндік істейміз.